Ал Ақштағы жол көлік оқиғаларының біраз бөлігіне кәдімгі бұғылар себеп болып отыр. Ал көрсеткіштер жөнінен елдегі ең қауіпті 10 штаттың тізімін Вашингтон аймағы бастап тұр. Қауіптің көбісі әсіресе қараша айынан басталады екен. Толығырақ Ақштағы тілшіміз Жігер Сәрсеннің материалында. Ақш астанасы Вашингтон жабайы бұғылардан болатын жол көлік оқиғаларының астанасы атанып отыр. Колумбия округы айналасы қалың орман орналасқан Вирджиния және Мэриленд штаттарымен шектеседі. Ал түз тағысына ешқашан тыйым жоқ. Өткен айдың өзінде аймақта бұға апатымен байланысты 27 оқиға тіркеліпті. Бұл жаз айларынан бергі ең үлкен көрсеткіш саналып отыр. Қайғылы жағдайдың соңы тіпті адам өліміне дейін ұласатын жайттар жиі кездеседі. Ақш жолдары үшін әсіресе күз бен қыс айлары ең қауіпті мезгіл саналады. Орманда алқаптардан ойқастап шыға келетін аққұйрық бұғы мен маралдардың көлік қозғалысына қауіпі жоғары. Жабайы жануардың кесірінен туындайтын жол көлік оқиғалары жөнінен штаттардың арасында Вашингтон аймағы көш бастап тұр. Қалыптасқан жағдай қазір сақтандыру компанияларының да мазасын қашыра бастаған. Аталған апатқа тап болғандардың бірі Роберт Стюдл бүгін көлік департаментінен анықтама алуға келіпті. Темір тұлпарын зақымдаған жігіт ағасы әуелі бас аман қалғанына тәубе деп отыр. Жылдамдықты қанша тежегеніммен бұғыдан қашып үлгере алмадым. Десе де сақтандыру компаниясы барлық шығынымды өтеп бермек. Көлікті қалпына келтіру шамамен 2000 долларға бағаланады. Әрқашан сақ жүрейік. Вирджиния көлік департаментінен Роберттің күйін кешкен талай жүргізушіні табасыз. Штатта былтырғы жылы бұғы салдарынан болған 5367 жол көлік оқиғасы тіркеліпті. Соның тең жарымы тек 42 пен 90 аралығында туындаған. Департаменттегілер бұл жолы да ерекше дабыл қағуда. Жыл басынан бері бір адам мерт болып, 100-ден астамы жараланған. Статистикаға сәйкес, Вирджиния өңіріндегі бұғы апатымен байланысты жол көлік оқиғаларының ең көбі қараша айында кездеседі. Бұл уақыт әсіресе олардың ілегімен көшіп, азық іздейтін және күйік салатын мезгілі. Былтырғы жылы қайғылы апаттан екі адам көз жұмып, 400-ден астамы жараланды. Оқиғаның алдын алу мақсатында жол бойын үнемі бақылауда ұстап, жүргізушілерге сақтық шараларын ескертіп отырамыз. Вирджиния үшін бұғы қауіпі үйреншікті жағдай. Өйткені аймақта олардың мол саны шоғырланған. Орман алқабы да көп. Апаттың көбісі түнде және таң сәріде кездеседі. Аққұйрық бұғы мен маралдар Американың орман саябақтарында кеңінен таралған жануарлардың бірі. Адамнан жасқанбайтыны соншалықты, олардың тіпті қала сыртындағы жер үйлердің ауласына келіп жайылуы үйреншікті әдетке айналған. Сол үшін ең қауіпті деген жол жиектерінен арнайы белгілерді жиі кезіктіресіз. Жоғары жылдамдықты тас жолдарға қоршау торлары да қойылған. Қауіп сонда да тыйылмай тұр. Ал түз тағысына ноқта байлап немесе аңшылық құру заңмен қатаң қудаланады. Жігер Сәрсен, Ренат Садыров, 24 KZ, Вашингтон.